Қазақстандық және бауырлас түркі елдерінен келген танымал мультипликаторлар Түркістанда бас қосып, алдымен Орталық Азиядағы ең ірі анимациялық фестивальдің қызыл кілемімен жүріп өтті. Әзербайжан, Башқұртстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Татарстан, Тәжікстан мен Түркияның білікті мамандары фестивальге өздерінің ең таңдаулы туындыларын алып келген екен. Біз бұл фестивальге бірінші рет қатысып тұрған жоқпыз. Өткен жылы Ағыс деген анимациялық фильмімізді қазылар алқасы жақсы қабылдады. Өзіндік көркемдік стилде қойылған үздік туынды атағын жеңіп алдық. Биыл тағы жеңіс тұғырынан көрінеміз деген үміттеміз. Биылғы фестивальге үздік деп танылған 49 анимациялық фильм ұсынылып отыр. Олар әртүрлі жанрды қамтиды. Туындыларды әйгілі шетелдік аниматорлар мен қазақстандық білікті мамандар бағалайды. Олардың қатарында әлемге танымал суретші аниматор Александр Дорогов та бар. Бұл біздің фестивальдің ең үлкен өзгешелігі бұл оқу модулі. Яғни бұл фестивальдің аясында тренингтер мен мастер-класстар ұйымдастырылады. Мәселен, біздің фестивалімізде Disney компаниясында жұмыс істеген Покахонтас, Мулан, Снежная королева, Король Лев сынды әлемге танымал үздік туындылардың жасалуына қатысқан Александр Дорогов дәріс оқиды. Біздің әділ қазылар алқасының мүшесі. Сонымен қатар бәрімізге танымал Маша және Аю деген мультфильміміз бар. Соның жасаушылары, режиссері дәріс өтеді біздің қазақстандық мамандарға. Фестиваль түркістандық балғындардың да есінде ұзақ сақталатын болды. Себебі шара аясында бүлдіршіндерге түркі елдерінің үздік мультфильмдері тегін көрсетілді. Анимациялық фильмнің жалпы экранының бала тәрбиесіне отбасы қарағанда ықпалы 200-ге үлкен. Сондықтан осындай фестивальда біздің өз елімізде өтіп, біздің осындай рухани өмірімізді байытып атқанның өзі бұл біздің отандық анимация саласы болсын, мәдениет саласы болсын, үлкен қолдау. Қазақ мультфильмінің атасы атанған әйгілі Әмен Хайдаровтың есімін еленген фестиваль осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Жоба авторлары осы бір ауқымды шараны болашақта шет елдерде өткізуді жоспарлап жүргендерін жеткізді.